Армысыздар, сіздермен бірге Диасурас. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Шымкент қаласында жастардан құралған кезекті қылмыстық топ қолға түсті. Алматыда қоғамдық көлік зейнеткерді қағып кетті. Әйел адам оқиға орнында көз жұмған. Елордада адасып кеткен мектеп оқушысы ата-анасына қайтарылды. Орал қаласында 4 бопсалаушы ұсталды. Олардың екеуі Бәйтерек ауданының тұрғындары болып шықты. Қылмыскерлер облыс орталығындағы автосалондардың бірінің менеджерін қорқытып, одан 166 000 теңге ақша алған. Студенттерден құралған тағы бір қылмыстық топ та өз қатарластарынан ақша бопсалаған. Облыстық департаменттің мәліметінше, шығын 149 000 теңгені құрады. Енді бір топ жас қылмыстық әрекетін Шымкент қаласында жүзеге асырып келген. 20 мен 25 жас аралығындағы 10 адам рекетпен айналысып, бұзақылық жасаған. Тінту кезінде олардан қару мен есірткі табылды. Бопсалау фактісі үшін 4000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына тарту жазасы қарастырылғанын естеріңізге саламын. Сондай-ақ айыптылар 1000 сағатқа дейін қоғамдық жұмыстарға тартылуы, 4 жылға дейін бас бостандығы шектелуі немесе бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Егер қылмысты адамдар тобы жасаса, онда олар 3 жылдан 7 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айырылады. Ал қызылордалық 2 тұрғын есірткіні үйінде сақтаған. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері олардан 12 бума кептірілген марихуана тапты. Алматыда автобус зейнеткерді қағып кетті. 77 жастағы әйел адам жолды тиістемес жерде кесіп өтпек болған. Жүргізушінің айтуынша ол рөлді бұрып апаттың алдын алуға тырысқан. Алайда бәрібір әйел адамды қағып тротуардан бірақ шыға жаздаған. Қала тұрғына алған жарақаттарынан дәрігерлер келгенге дейін қайтыс болды. Қазір сот сарапшылары оқиғаның мән-жайын анықтауда. Ал Семейде жүргізуші реттелмейтін жаяу жүргінші жолағында 31 жастағы ер адамды қағып, оқиға орнынан қашып кеткен. Жәбірленуші ауруханаға жатқызылды. Ал 20 жастағы жүргізуші автокөлік сынықтары арқылы табылды. Полицияда ол айыбын толық мойындады. Солтүстік Қазақстанда мигрант жедел профилактикалық шарасы басталды. Бір күннің ішінде полицейлер шетел азаматтары тарапынан 23 заң бұзушылықты анықтады. Мәселен, Петропавл маңындағы қоқыс полигонында Тәжікстанның 7 азаматы рұқсатсыз еңбек еткен. Енді оларға айыппұл салынады. Үш шара барысында Петропавл қаласының бір мекемелерінде 7 Тәжікстан елінің азаматы көші-қон қызметінің заңнамасын бұзу анықталып отыр. Бұл азаматтарға көші-қон қызметінің заңнамасының 517 бабының 5-ші тармағы бойынша әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Және бұл бап бойынша бұл азаматтар әкімшілік айыппұл төлейтін болады, және немесе соттың шешіміменен Қазақстан аумағынан шектетілетін болады. Тағы бір заңсыз мигрант Жамбыл облысында қолға түсті. Бірақ Түркия азаматы біздің елге жұмыс істеу үшін емес, жазадан қашып құтылу үшін келген екен. 27 жастағы ер адам Өзбекстанда басқа біреудің мүлкін ұрлады деген күдікке іліккен. Көкшетауда облыстық сот ғимараты өртке оранды. Оқиға жұмыстан тыс уақытта болғандықтан зардап шеккендер жоқ. 40 шаршы метр аумақтағы өрт жарты сағат ішінде жойылды. Жұмысқа 30 құтқарушы жұмылдырылды. Қазір оқиғаның себептері анықталуда. Қарағанды және Алматы облыстарында да өрт сөндірушілер жеке үйлерде болған өртті уақытылы жойды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Елордада адасқан балалар ата-аналарына қайтарылды. Олардың бірі автобус бағытын шатастырып басқа ауданға кетіп қалған. 10 жасар оқушыға полицейлермен байланысқа шығуға кездейсоқ өтіп бара жатқан адам көмектескен екен. Патрульді қызметкерлер баланың ата-анасына қоңырау шалып, оның үйіне жеткізіп салды. Шексіз рахметімді айтам. Бақытты болыңыздар, көп жасаңыздар, жұмыстарыңыз алға баса берсін. Осымен жаңалықтар легі тәмәм. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар, және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.